Бәріңе ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге бұл мен, Бека, достар. В общем, короче, жігіттер, бүгінгі видеода мен сендерге ең керемет деген аккаунттарды көрсететін боламын. Сендерге видеоны лайктарын басып, ана тіркеліп отырсаңдаршы, жеге. Давайте, жігіттер, тез 1000 подписчикқа жеткізіп, бля, жеге, от души болатын еді. В общем, жігіттер, короче, бүгінгі видеода мен сендерге керемет аккаунттарды көрсететін боламын. Видеоны лайктарын басып, ана тіркеліп отырыңдар. Болса, достар, біз видеомызға кеттік, let's go. Так, енді мынау біздің ең бірінші аккаунтымыз, достар. Ема, бұл аккаунтты, короче, как көрсем, 147 955 91. В общем, жігіттер, мынау аккаунт қой, жігіттер. Қараңыздар, 70-ші уровень, даже галочкасы бар ғой. Демек, бұл кім? Бұл ютубер деген. Ну, короче, ютубер болып тұр примерно, иә, жігіттер, иә. В общем, интернет қуып тұрған жайы бар енді. Короче, жігіттер, міне осы. Ема, достар, 304 000 лайк бар екен. Мына сетті айтсаңыздаршы, бә, бірақ потолок қой. Короче, жігіттер, бұл аккаунт бар емес па? Так, қанша пропуск алған екен? Ема, достар, почти барлық пропусктарды сатып алған ғой, мә, базар жоқ. Короче, жеге, еще білесіңдер ма, бұл аккаунт кезінде бар емес па, 100-ші уровень болатын ғой. Кәдімгі уровень 70 болып тұр ғой. Бұл аккаунтта кезінде 100-ші уровень болатын еді, достар. Так, мына жерде сеттер. Ема, достар, сары штаны ангеласы бар екен. Прям, жігіттер, мына қызды киініп алған ғой ше. Ана үстіндегі қандай набор, жігіттер, айтып жіберіңдерші, бля, мен білмейді екенмін, ол наборды көрмеппін ше. Или енді шығатын набор ма? А, жиги, вообще көрмеппін да бұл наборды ше, себебі бар емес па. Так, еще рейтингтен золото 3 екен. Так, енді, достар, мен қазір екінші аккаунтты көрсетіп жіберейін сендерге. Мә, бұл екінші аккаунт, короче, бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз деген аккаунт қой, жігіттер. Бұл аккаунт енді прям ID, прям зор ID ғой. Қойғаныңыз, қараңызшы, сендердің достарың келеді да: «Е, кеттік, одну Free Fire ойнаймыз», – дейді да. Короче, айдиңді айт дейсің ғой. Короче, 1-ден 8-ге дейін дейсің: бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз дейсің. Мә, прям потолок қой, жеге, айтыңдаршы. Ема, достар, мынау, ема, достар, мынау АК-47 жетінші левел екен, скар жетінші уровень екен. Так, еще мына жерге сет қоймаған екен енді. Жарайды, енді ештеңе етпейді енді. Так, ема, прикиньте, достар, ше, катанасы цветін ауыстырады екен ғой. Жаңа елде көк еді, қазір қызыл болды, көк болды, там сондай болып. Мә, қараңыздаршы, катанасы несін ауыстырады екен. Еще рангтен, достар, 64-ші ранг екен, жиі, ойлаңыздаршы. Ема, ема, достар, 3 405 000 лайк бар ма, не? Еба, прям потолок қой мынау деген. 3 405 000 лайк деген, мә, жиги, бұндай аккаунтың болса, арманың болмайтын шығар, иә, жеге, иә. Так, енді біз үшінші аккаунтымызға келетін болсақ, жеге, ол үшінші аккаунтымыз енді прям енді андай аккаунт қой, қазір көрсетемін сендерге. 62, 87, сосын барып 51, 6, 62. Короче, жеге, енді қараңыз, бұл аккаунт қандай деймін ба? Бұл аккаунт, короче, ема, 30 күн бұрын. Еще білесіңдер ме, бұл аккаунттың қандай айырмашылығы бар басқа аккаунттардан? Короче, изучать деп кіресің ғой ше, ана несіне кірмейді ғой, мынандай несіне бар емес па, профиліне кірмейді. Осылай сетін қуып тұр дейді да, шығарып жібереді. Қазір қайтадан кіріп көрейікші. Есі жоқ, осы сенбесеңдер, осы аккаунтқа кіріп не істеп көріңдер, жігіттер. Айдиін тастап кетемін, осы айди жазып кіріп көрсеңдер болады, жігіттер. Всегда өйстеді да, шығарып жібере береді ғой, жігіттер, осындай аккаунт енді. Так, жігіттер, енді төртінші аккаунтқа келетін болсақ, бұл төртінші аккаунтымыз енді айди қанша, бір 10 сандық па, тоғыз сандық па, сондай. Короче, 29, 14, 09, 59, 40. Так, готово дегенді басып жібереміз да. Так, ема, достар, мына қараңыз, айтайын ба, не үшін бұл бірінші уровень? Қазір көрсетемін сендерге. Так, че то интернет сәл сәл қуып тұрған жайы бар енді, жігіттер. Так, енді, ё-моё, мынау қашан кіреді? Қалай мына интернет? А, міне, изучать. Жігіттер, сендерде де Теле 2 қатып, загрузка болып қалып жатыр ма, әлде менде ғана загрузка болып жатыр ма? Айтып жіберіңдерші по братски. Қараңыздаршы, достар, ема, достар, бірінші уровеньде еще мынандай ана, мә, мына набордың атын ұмытып тұрмын бар емес па, иә. Так, қанша пропуск алған екен, соны көріп жіберейік, жігіттер. Ема, достар, элитный пропусктан почти біраз пропуск алған екен, 1001 911, сондай қылып ала берген ғой пропуск, жігіттер. Ема, достар, ойлаңыздаршы, бірінші уровень да еще қаншама ана не ойнаған, жігіттер, ойлаңыздаршы. Мә, прям енді потолок қой мынау деген, айттыңдаршы, жігіттер, иә. Енді бірінші уровень қылып вообще ойнамаған. Вроде бір рет, бір екі рет ойнасаң, уровеньіңді көтеріп жіберетін еді ғой, жігіттер, иә. Так, мына жақта сет қоймаған екен. Так, жігіттер, енді біздің, енді мынау біздің енді последний деген аккаунтымыз. Короче, 10, 10, 10, 10 деп, короче, төрт рет жазасыңдар. Мына жақта қате жазып жібердім. 10-ды, короче, төрт рет жазып жібересің ғой. Ойлаңыздаршы, жігіттер, біреу келеді да: «Кеттік, Фри Фаер ойнаймыз, айдиңді айтып жіберші, мен сені СМС-тан айырып аламын», — дейсің да, деп айтады да біреу саған. Сосын айдиңді сен айтасың, 10-ды төрт рет жазасың дейсің ғой. Прям патология емес па, жігіттер? 30 күн бұрын ойнаған екен, жігіттер, 36-уровень. Иә, мына достар, Сакура пропускты ойнаған екен. 176 000 лайкі бар ма, не, базар жоқ, жігіттер. Так, жігіттер, қасындағысы пират, пират емес пе да? Вроде сондай бір не болатын, элитный пропуск болады. Қалай көретін еді, жігіттер, басып тұра ма екен? А, міне, медаль пирата, бәсе, сондай екен ғой, жігіттер, бәсе, бәсе. Так, енді осы біздің соңғы аккаунтымыз болды, жігіттер. Так, енді осы, ойбай. Так, жігіттер, енді біздің осымен видеомыз аяқталды. Видеоны лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп, в общем, барынша актив көрсетіп жіберіңіздерші, жігіттер. В общем, давайте, всем от души, всем пока, короче.